Ал енді қымбатты Майра апай, осы жалпы өнер жолына сұхбатымызды қалай келгеніңізден, жалпы өнердің сіздің өміріңіздегі алатын орны туралы сөз өрбітсек деген едік. Енді көбіне айтады ғой барлығы. Мен өнерді әртіс болуды бала кезімнен қаладым. Кейбіреулер байқаусызда келдім деп айтады. Мен енді мектепте жүргенде көркемөнерпаздар үйірмесіне қатысып, содан шыңдадым. Содан шапалақтың бәрін, қошеметтің бәрін содан бастап әртіс боламын деген үмітпен сөйтіп әртістікке жол тарттым. Ал енді алғаш рет сахнаға шыққан кезіңіз есіңізде ме? Ол кезде оқу бітіріп диплом алған уақытта дипломды 3 жыл бойы қорғау керек қой. Сонымен біздің выпускниктерді Мәдениет министрлігінің тапсырмасымен 19 бала сол Москвада оқыдық. Сол тұтас труппаны бізді Арқалыққа жіберді. Арқалықта бізден бұрын 82 жылы тоже выпускниктер бітірген, солар театр ашқан. Соған екінші выпускник қылып біздерді жіберіп, біз Арқалықта жұмыс жасадық. Одан олар Арқалықты Қостанай облысына қосып жіберді, театрдың әртістері жан-жаққа тарадық. А менің жолдасым Жамбыл облысынан болғандықтан мен Жамбыл облысына келдім. Сөйтіп 81 жылдан бері Жамбыл облысында қызмет атқарып жүрмін. Ал енді Арқалықта ең алғашқы рөлдерім, үлкен рөлдерді ойнадым ол жақта. Қаракөзім бар, Джульеттам бар, Еңлігім бар, Баян сұлуым бар, Айман Шолпаным бар, үлкен. Сол жақта жақсы рөлдер атқарып, Баласын Советтің депутатына дейін жеттім 2 жылдың арасында. 3-ші жылы осы жаққа келдік. Келгенде қорқа келдім, себебі біздің театр бар жоғы 7-8 жыл осы ашылғаны, бұл театрдың қандай 50 жылдан астам. Бұлар жақсы қарсы алды, үлкен керемет актрисалар, Гүлбаршын Өскенбаева, Дүйсекенова, қазіргі народный артист Мәкен Рахымжанова, Шымшагүл. Өнер жол қиын жол деп жатамыз, ауыр жол. Әсіресе нәзік болмысты қыз баласы үшін. Осы сіздің актриса болам дегеніңізді жалпы отбасыңыз қалай қабылдады? Менің өзімнің балалық шағымда, енді мектеп бітірген уақытта артист болам деген уақытта әкем қарсы болды. Мамам мейлі қалаған болсын деп отырды. Менің анам өзі өнер жолында, өзі Баянауылдың, Павлодар облысының қызы. Әкесі балаларының жақсы беделді адам, бай адам болған. Балаларының бәрін оқытқан, тарантаспен тасып. Сөйтіп үйімізде мамам өлең айтып отыратын. Общем, арманы артист болу екен. Мамам бірақ енді артист болу. Сондықтан папама менің арманымды қызым орындасын деді. Папам қанша қарсы болғанмен, мамам рұқсатын беріп, мен қашып кеттім шынымды айтсам. Осы өзіңіздің осындай тұлға болып қалыптасуыңызға тікелей әсерін тигізген ұстаздарыңыз бар ма? Менің ұстазым бәрі Москвада ғой. Ал өмірлік жолыңызда осы мысалға болады ғой, белгілі бір адам осы маған бағыт бағдар беріп, өмірлік ұстазым айнала білді деген. Мен бала кезімде бізде телевидение болған жоқ. Біз радиомен өстік.
Радиода радиоспектакльдер болатын. Сол радиоспектакль болған уақытта мен радионы тыңдап өстім. Сол кезде Фарида Шарипованың образы маған, то есть дауысы да көз алдында ғой енді, хотя телевидение жоқ. Но соны уже воображаемый қалай ойнап отқанын білесіз. Негізінде Фарида Шарипованы жақсы көрдім да. Сол кісіге іштей еліктеп өстіңіз. Бірақ ол кісіні мен шын айтам көргенім жоқ. Ал мынау айтамыз ғой, өнер жолы жалпы қиындығы мен қызықтығы қатар жүретін керемет жол. Осы жолда өзіңіз мынау ауырлығына қарамастай таңдаған екенсіз. Енді сіздің мамандығыңыздың бақытты тұсы қандай, қиын сәттері қандай, және оған қалай төзесіз? Негізі айтады, әртіс болу қиын, өте қиын. Себебі әйел адамға. Себебі тұрмысқа шығасың, дүниеге бала келесің, ол баланы өсіру, үй жұмысты қимайсың тастап кетуге. Сонымен білмеймін, Алланың көмегі шығар. Дүниеге екі ұл, бір қыз әкеліп, олардың қазір немере, шөбере көріп отырмын. Бірақ балаларымды әртіс қылуға талпындырған жоқ. Потому что өте қиын. Оны бар ма талантың? Талантың бар ма? Оздың. Талантың жоқ па? Қатар болуға болмайды. Театр, өнер деген қарапайымдылық, то есть бірдей болмау керек. Қатар адамдардың барлығы, әртістердің барлығы бірдей болмау керек. Оздың ба, талантың бар ма? Оз жоқ па? Кері шегін. Станиславскийдің өзі айтқан ғой, мысалға, сахнада жаса жұмысты. Жасай алмасың ба? Шық деп. Потому что жұмыс жасадың ба, өзіңнің бүкіл жан дүниеңді бер, өз. Беріл. Сондықтан мен күйеуіме тұрмысқа шыққанда айттым. Енді предложение жасағанда айттым, мен әртіс болам бәрібір. Мен тұрмысқа шығам, маған әртістікке, егер сен кедергі жасамасаң, онда мен келісем. Кезінде жақсы көргеннен айттым. Егер бір ауыз, білмеймін, қанша береді өмірді бізге, бір ауыз сөз театр таста десең, онда лучше мен шықпай-ақ қояйын деп. Күйеуім жоқ. Өз сөзінде тұрды ағамыз. И қазір мына 51 жыл бірге өмір сүріп жатырмыз. Қанша қиын болды, гастрольге кеттім. Балаларым кішкентай болса да барлығына көнді, жолдасым, соған рахмет айтамын. Сөйтіп жұмыс жасап жатырмын қазір. Балаларды өсіргенде жүгіресің, жұмыс жасап жатасың, и балаларыңды ойлайсың. Станиславский айтпақшы, сахнаға шықтың, ұмытасың бәрі. Действительно, сахнаға шықтың, мынандай өмірді ұмыт, тек қана сахнаның өмірімен өмір сүр. Сахнадан шығасың, жүгіресің, неге қарай балалардың ойлап. Сөйткен балаларым Құдайға шүкір өсіп өнді. Енді апайым мысалы бәрекелді, өте үлгі тұтатын отбасы ретінде мысалы 50 жыл бір шаңырақ астында жарасымдылықта, татулықта өмір сүру екінің бірінің еттің тілінің қолынан келе бермейді, әсіресе қазіргі кезеңде. Осындай отбасыңыздағы шаңырақты сақтай білудің және де осы өнер жолында жүріп екі жақ балансты қатар ұстай білудің сыры неде? Өзіңіздің отбасылық бір құпияларыңыз бар ма? Құпия дейтіндей жоқ, просто анамын ғой, әйелмін ғой, семьям бар. Оны семьяны да сақтайсың, екіншіден театрды да сақтауың керек. Соның ортасында, конечно, қиындықтар болды. Қиындықтар, жылаған кездерім де болды. Балаларым ауырғанда тастап кеткім келген кездерім де болды театрда. Бірақ тастай алмайсың. Тек Алладан тілеп, балаларды емдеп, сөйтіп барып театрға шығасың. Деп театрға қайтады. Театрдан кете алмайсың. Бір өнердің құдіретті, театрмен ауырдың ба? Болды, театрдан шықпайсың. Бар ондай адамдар. Театрды жай бір театр, өнер, жұрттың алдында болсам деген адамдар бар. Ондай адамдар онсыз да көп ұсталмайды, театрда кетеді өздері. Іздеп кетеді. Біздер анау егемендік алған уақытта жүрдік қой қиналып. Біз 6 айлап зарплат алған жоқпыз. 6 айлап алған жоқпыз. Нан алатын ақшамыз жоқ. Жаяу келеміз, автобусқа ақшамыз жоқ. Сонда да театр тастаған жоқ. Сол адамдар қазір бар, кейбіреулер кетті өмірден. Театрға деген несі, махаббаты,
театрдың құдіреті жібермейді, театрдың құдіреті жібермейді. Шын талантты адамдарды жібермейді. Кейбіреулер айтып тұрмын ғой, кейбіреулер кіреді, ол шақшарсыз кетеді. Кейбіреулер ойнайды, басқа рөл ойнай алмайды, кетеді. Сосын бір айналып қайтып келеді. Бар ондай. Бірақ біздің театрдың қазіргі жастары жақсы қалыптасып келеді. Театрдың болашағы үлкен болады деп ойлаймын мен. Себебі балалар, жастарымыз талантты. Талантты, өнерге деген жақсы. Өздері іріктеліп кете бастайды. Қазір қалғандар талантты. Сахна магнит деп жатамыз, яғни өзіңіз айтып өткендей бір ауырған адам қайтадан шыға алмайды деп жатырсыз ғой. Енді осы өзіңіз сомдаған рөлдердің ішіндегі ерекше жаныңызға жақыны, немесе осындай бір шын сүйіспеншілікпен өзіңіздің рөліңізді тапқандай болып ойнайтын есте қаларлықтай рөліңіз бар ма? Қай рөлді бермесін, зерттейсін, сахнада өмір сүресің сол рөлмен. Мен айта алмаймын, мына рөл жақсы, мына рөл жаман. Бәрі де жаңа туған балаларым сияқты ғой. Жұмыс жасаймын. Бірақ халықтың көңілінен шығып жатқан бәрі, мен ойнаған 100 рөлімнің бәрі керемет көңілден шықты деп айтуға хақым жоқ. Халықтың көңілінен шықса, мен соны жақсы рөл деп есептеймін. Потому что халық түсінеді оны. Халық өзің сенімен бірге өмір сүреді. Сенімен бірге қиналады, сенімен бірге қуанады. Сондықтан халықтың мнениесі мен үшін үлкен дәреже. Енді мынау сахнадағы әрбір өзіңіз сомдаған рөлден кейін ол образдан шығу үшін қандай да бір техникаларыңыз бар ма? Бұл жерде мен сенбеймін, кейбіреулер айтады, сахнадан шықтым, көпке дейін бүйттім, қиналдым деп жылап отыратындарға сенбеймін. Да, сахнада басқа адамның өмірін сүресің, қиналасың, жылайсың. Қай уақытта сен сахнадағы ойыныңның шығасың атмосферасын, когда халыққа шығып поклон бересің, халық шапалақтайды, сол кезде сен жарықта қалады. Образдан шыға алмай қалу дейтін сөздер, олар тым әсірелеу болып табылады. Мен солай ойлаймын, себебі талай образдарды ойнадым ғой. Комедиясында, трагедиясында, драмасында бәрін ойнадым. Ал енді шығып алып, трагедиядан кейін қара көзді ойнадым, аяғында өлем, халық жылап атады, жылап айқайлап нетіп атады. Мен сахна рөлімді бітірем, шығып поклон жасаймын, халықтың есіме, мен қара көзді ұмытып, мен ошы Майрамын. Енді Майра апай, осы өнерде болашақта таңдағысы келіп жүретін, өзіңіздің осы кереметтей жолыңызды жалғастырғысы келіп, сіздердің іздеріңізді басқысы келетін талантты жастарымызға не нәрсеге дайын болу тиіс? Осы бір өзіңіз егер де өнер жолын таңдайтын болса, қандай мәселелермен бетпе-бет келуі мүмкін, сол туралы бір ауыз айтып өтсеңіз. Қазірде енді шәкірттерім бар ғой, ол шәкірттерім кейбіреулер тіптен пединститутты бітірді, актерскке қайтадан оқуға түсіп кетті. Тегода жұмыс жасадым, олар бітірді, 4 жыл оқып, мұнда Тарбудың актерскийіне түсіп кетті. Алматыға жүргенде түсіп кеткен. Бір оқуда бітіріп барып, актерскийді оқиым деп түсіп кеткен балалар бар. Тамаша. Енді біз осындағы көзқарағы тыңдармандарымызға, оқырмандарымызға айтатын өзіңіздің ізгі тілегіңіз болса. Мынау келатыр ғой, бізде үлкен мейрам келатыр, 21 мамыр, өнер, мәдениет күндері. Мен соған өзімнің әріптестеріме, өзімнің қатарластарыма үлкен табыс тілеймін, шығармалық табыс тілеймін. Бала-шағаларының амандығын тілеймін. Жеріміз тыныш, аспанымыз ашық болуын тілеймін. Бейбітшілік болсын. Біздің көргеніміз балалардың өнерін, біздің Қазақстанның шарықтап жатқан, олардың солының бәрін көріп, біздер рахаттанып ары қарай өмір сүре берсек деген.